Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде әдеттегідей диалог бағдарламасы. Бүгін біздің студиямызға солтүстік Қазақстан облысының кәсіпкерлер палатасының сарапшысы Оланбек Нұрманов келіп отыр. Оланбек, диалог бағдарламасына қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Бүгінде өңірді қанша ірі, орта және шағын кәсіпкерлік нысандары бар? 2014 жылдың 1 қазанына алатын болсақ, өңірде 43700 кәсіпкер тіркелген. Оның ішінде 0,12 пайыз ірі, 0,15% орта, 99% кіші кәсіпкерлер тіркелген. Но кәсіпкерлік палатасының басты мақсат міндеттерінің бірі кәсіпкерліктің дамуына жағдай туғызу, кәсіпкерлерге көмектесу. Жыл басынан бері қанша азаматқа қандай мәселе бойынша қолдау көрсеттіңіздер? Кәсіпкерлер алдында жиі туындайтын қандай кедергілерді жоюға мүмкіндік туды? Жыл басынан бері Солтүстік Қазақстан облысының кәсіпкерлер палатасына 1500-ден астам кәсіпкерлер арызданды. Қазіргі уақытта мемлекеттік органдармен әрекеттесу арқылы кәсіпкерлер көптеген мәселелерді шештік. Олар қаржы саласында, жер саласында, өз бизнесін ашу, тіркеу саласында істер бойынша көмектестік. Кәсіпкерлер палатасына көптеген сұрақтар олар Севказэнергосбыт жауапкершіліктері серіктестігіне түскен сұрақтар бойынша. Ол алдына электрқуатына алдын ала ақы төлеу. Қаңтар айында біз монополияға қарсы инспекциясымен бірге меморандумға қол қоюға сәйкес тексеру жүргіздік. Тексерілу нәтижесінде материал сотқа жолданды. 9 шілде күні Петропавл қаласының мамандырылған әкімшілік сотының қаулысы бойынша әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 147 бабының 3 бөліміне сәйкес Севказэнергосбыт жауапкершіліктері серіктестік айыпты деп танылып, қазіргі уақытта келісім шарттар қайтадан қол қойылып жатыр. Жалпы сіздер кәсіпкерлерге қандай көмек көрсетесіздер? Кәсіпкерлерге біз мемлекеттік тексерулердің заңдылығын анықтау мүмкіндігін, монополист кәсіпорындармен қарым-қатынастарды жәрдемдесу және тегін ретінде сервистік қызметтерді көрсетеміз. Құқықтық, экономикалық көмектер көрсетеміз. Но қазір ел көлемінде бизнес өрлеу деген республикалық байқау жүріп жатыр. Осыған кеңірек тоқтала кетсеңіз, қандай талаптар қойылуда, солтүстік қазақстандықтар қалай қатысуда, қандай бизнес жобалар, идеялар ұсынуда, сол туралы. Зумруд корпорациясының ұлттық кәсіпкерлер палатасының және Қазақстан отбасылық бизнесінің қауымдастығының ұйымдастыруымен бизнес өрлеу республикалық байқауы жарияланды. Байқау талаптары ол бизнес жаңа бизнес немесе өз бизнесін ұлғайту үшін 18 жастан 29 жас аралығындағы Қазақстан республикасының азаматы болу қажет. Және бұл жоба коммерциялық болу қажет. Айтар кететін болсақ, сол Қазақстан облысында 17 кәсіпкерден 18 жоба түсті. 20-ші қазан күні Петропавл қаласына келген сараптама кеңесі барлық жобаларды қарастырып, оның ішінен 2 жобаны республикалық деңгейге шығаруға өз шешімі шықты. Оны айтатын болсақ, ол өсімдіктерді жыл бойы өсіру және де тұқымдарды транспортация әдісін қолдану арқылы ірі қара малдың асыл тұқымының өсіру болып табылады. Өңірде кәсіпкерлік дамытуға арналған мемлекеттік бағдарламалардың орындалу барысы қалай? Мемлекеттік бағдарламалардың орындалуын саралау кезінде Солтүстік Қазақстан облысында 2010 жылдан 2014 жылдың 9 айында мемлекеттік бағдарламалармен 20% кәсіпкерлер қолданылады. Көбінесе қолданылатын мемлекеттік бағдарламалар экспорт ауша 20-20, бизнестің жол картасы 20, өнімділік 20-20 және агробизнес 20-20. Тағда 2014 жылдың 9 айына кәсіпкерлер мемлекеттік қолдау көрсету үшін 33,5 миллиард теңге бөлінді. Өңір кәсіпкерлердің арасында бизнестің қай түрі кең таралған? Бизнестің жаңа қырын қолға алып, өндірістің сирек кездесетін түрін игеріп жатқандары бар ма? Әрине бар. Облыста сатып алу, сату саласында
кейін таралған. Онымен 43% кәсіпкерлер айналысады. 21% агроөнеркәсіп кешенде, 10% ауыл шаруашылық және жүкпен тасымалдау болып табылады. Әрине, Петропавл қаласында қаңқа панелді үйдің элементтерін темір-бетонды құрылысын жасау, және ауыл шаруашылық техникасын жасау. Қызылжар ауданында John Deere брендін сервис орталығын ашу, және де жел қуатын өндеу қондырғыларын құру. Есіл ауданында Әулие кен орнында алтын өндіру болып табылады. Мәселен, бұл өңірде қаншада мемлекеттік қолдау аясында жаңадан өз ісін ашты, және соның нәтижесінде қаншадан жұмыспен қамтылды? Бизнесің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша 2014 жылы 1 миллиард теңге көлемінде 440 несие берілді. Оның ішінде бастап келе жатқан кәсіпкерлер және өз кәсіпкерлерін ұлғайтып жатқан жұмыс орындар ұлғайып жатқан кәсіпкерлерден 70 кәсіпкер несие алып, 610 орын жұмыс орны ашылды. Осы уақытта индустриализация картасы жобасына 31 жоба кірді. Ол жоба бойынша 3700 адам жұмыспен қамтылу ойда. Жалпы өңірде өткен жылдармен салыстырғанда кәсіпкерліктің дамуы жайлы не дер едіңіз? Ісін өркендетуге мүмкіндік төрі болмай тоқтап қалған кәсіпкерліктер бар ма? Бизнестің дамуы әр уақытта өзгеріп отырады. Жалпы серпіні жақсы. 2000-шыны салыстырғанда 2014 жылы орта және кіші бизнес 5,9% өсті. Олардың 100 мың адам жұмыспен қамтылды. Өнім шығарылы 294 миллиард теңгеге құрады. Кәсіпорындардың жартысы бәсекеге шыдай алмай жабылып жатыр. Жартысы кенейіп жанарып жатыр. 2014 жылдың 9 айында 26 кіші бизнес жабылып, оның 60% сату алу саласында жұмыс істеген. Бірақ жаңадан 2400 кәсіпкер тіркелді. Еліміздің еуразиялық экономикалық одаққа енуіне байланысты алдағы уақытта қандай бағытта жұмыс істемексіздер? Еуразиялық экономикалық одақтың құрылуы елімізде тауарлардың, қызметтердің, капиталдың және жұмыс күшінің ұлғаюына жол береді. Және де ол кедендік рәсімдеу және салық салу, тікелей шетел инвестициясын кіруін арттыру және бірлескен кәсіпорындар ашу, ішкі құрылымға мүмкіндік қамтамасыздандыру. Және соңғы үш жылда кеден одағының экспорты 64% өсіп, 78 миллиард ақш долларын құрды. Жақсы, осымен Ұланбек Нұрланұлы диалог бағдарламасы тәмам. Сізге көптенгі рахмет. Сау болыңыз. Құрметті көрермендер, осымен диалог бағдарламасы аяқталды. Арнайы эфирде қайта жүздесеміз. Аман сау болыңыздар.